саламатсыздар. Бүгін біз лосины тігеміз. Бірінші сыныпқа арналған 6-7 жас қызға лосины тігеміз. Дайын лосиныды алып, велюр матасынан түгіне қараймыз. Любой матадан тіксеңіз де болады. Дайын лосиныды алып, шетіне мына жаққа тігіс түсірмейміз. Тек ортасына тігіс түсіреміз. Сол үшін сәл кеңдеу болу үшін 2-3 сантиметр қалдырамыз. Тігісіне 3-4 сантиметр. Дәл осылай қырқып аламыз. Міне бір бөлігін қырқып алдық. Дәл осылай екіншісін қойып, дәл осылай бүктеп жағамыз қырқып аламыз. Мен сызып алдым. Енді осыны қырқып аламыз. Бір бөлігін ашып, осындай жылтырлақ тесма тура ортасына инемен қадап, екі шетін тігіп шығамыз. Міне тесмасын тігіп алдық. Екеуіне енді екіге бүктеп, бірінші мынау ішкі тігісін, екеуінен де ішкі тігісін тігіп аламыз. 1 сантиметр тігіске оберлокқа қалдырып тігіп аламыз. Міне тігіп алдық, 1 сантиметр қалдырып, енді оберлоктаймыз. Міне оберлоктадық, енді мынау ауын бір-біріне қосамыз. Екі тігісті бір-біріне беттестіреміз. Инемен қыстырамыз. Дәл бағанағыдай 1 сантиметр қалдырып оберлогына тігіп шығамыз. Міне ауын тігіп оберлоктап алдық. Үстін оберлоктаймыз және 2 сантиметрге қайырып тігеміз де арасына резинка өткіземіз. Астында дәл солай 2 сантиметр қайырып тігесіздер. 2 немесе 1 тігіске қанша қалдырыңыз, солай тігіп аласыздар. Мені тігіп бітірдік. Осындай әдемі сәнді лосины шықты. Сіздер де қыздарыңызға тігіп берсеңіздер әдемі болады. Көргендеріңізге рахмет.